Ашыбылақ ауылына қарасты Ақжол саяжайында жаңа мектеп ашылды. Білім ордасы мемлекеттің жан басына қаржыландыру бағдарламасы аясында салынған. Мектепте 2 ауысымда 3000 бала білім ала алады. Халықаралық стандарттарға сай салынған білім ошағының жалпы аумағы 2,5 гектар. Озық технологиялармен жабдықталған 71 кабинет бар. Ғимаратта акт залы 2 спорт зал, робототехника және модификациялық 9 кабинет жұмыс істейді. Тегін үйірмелер қарастырылған, оқушыларды мектепке тасымалдайтын автобус бар. Бұл жерде ешқандай да атана ақша төлемейді. Сонымен қатар саяжайда салынғандықтан бірнеше саяжайдан автобус тасымалын ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі таңда 4 бағытта 9 автобус шықты. Басты мақсатымыз оқушыға сапалы білім беру. Былтыр елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 1000-нан аса жоба іске асты. Олардың жалпы құны 2 триллион теңгенің үстінде. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2025 жылға дейін 1000 мектеп салу жоспары әзірленген. Былтыр 95 000-нан аса орынға шақталған 109 мектеп пайдалануға берілді. Ал жан басына қаржыландыру бағдарламасы арқылы жаңа 2 білім ошағы ашылып, орын жетіспеушілік саны 8 000-ға азайған. Қазір республика бойынша 3 ауысымда білім беретін әлі 112 мектеп бар. Бұл мәселені шешу үшін мемлекеттік бағдарламасының тигізер пайдасы мол, дейді кәсіпкерлер.